Атымтай жаңалық облыс орталығында балалар ауруханасы жанынан хирургия бөлімшесі ашылды. Бұл аққалатты абзал жандар үшін таптырмас медициналық орталық. Енді дәрігерлер ота жасау жүйесін одан әрі жеңілдетпек. Себебі заманауи технологиялармен толыққан жаңа нысанның алдағы уақытта науқастар алдында жауапкершілігі молая түспек. Енді облыс орталығында науқастарға жасалатын операциялардың сан артат. Бұрын сырқаулар күрделі оталарды жасатуға өзге өңірлерге ағылып, білікті дәрігерлерге жүгінетін еді. Қазір жағдай оңтайлануда. Дәлірек айтсақ, облыстық балалар ауруханасы жанынан жоғары технологиялық балалар хирургия бөлімі ашылды. Бұл аурухананың бір ерекшелігі медициналық жабдықтар отандық, дейді мамандар. Сонымен бірге ол жұмыспенен бірге осы жерге қажетті медициналық құрал жабдықтар. Соның ішінде атап айтқым келеді, отандық құрал жабдықтармен жабдықталды. Жаңа өздеріңіз көріп шықтыңдар, бұл қазіргі жағдайда біздің ота бөліміміз республика деңгейіндегі үлкен-үлкен ауруханалардың ота бөлімдерімен бірдей деп айтуға болады. Біз бұл ота бөлімінде әртүрлі ота жасауларға дайынбыз. Біздің мамандардың барлығы жаңаға айтылған шетелдерде, Астана, Алматы қалаларында отаны жетістіру жөнінде білімдерін жетілдірді. Сырқатына дауа іздеген науқастар үшін мұндай хирургиялық бөлімдер еліміздің 5 өңірінде ашылған. Әуелі Алматыда, кейіннен Семей, Ақтау, Петропавл қалаларында жалғасқан. Адам жанының арашасы бола білген дәрігерлер үшін бұл таптырмайтын медициналық орталық. Жобаның жалпы құны 1 миллиард 636 миллион теңгені құрайды. Өз кезегінде пайдалануға берілген бұл медициналық бөлімшемен облыс әкімі Серік Шапкент те танысып қайтты. Көңілімнен шықты, өте жақсы. Сондықтан бұл жұмыстарды біз ары қарай жалғастырамыз. Жаңа облыстық аурухананың басшысы қайда? Ол кісі де көріп айтып отыр, бізге де осындай керек деп. Сондықтан мен ойымша тек қана бұл осы балалар ауруханасында емес, барлық ауруханаларға тиісті осындай стандартқа жеткізуіміз керек. Әрине, соған біз жұмыстанамыз. Айта кетейік, хирургиялық бөлімше қала мен облыстың 250 мыңнан астам балаларын медициналық қызметпен қамтиды. Аурухана ғимараты осыдан 50 жыл бұрын пайдалануға берілсе, соңғы рет 2013 жылы жөндеуден өткен. Алайда жұмыстар сонау 2000 жылы бекітілген стандарттар бойынша жүргізіліп, қазіргі кезде пациенттер мен аққалаттылардың талаптарына толық сәйкес келмеген, дейді дәрігерлер. Бұл бөлімше өңірдегі шұғыл балалар хирургиясы жобасы аясында жүзеге асырылған ең ірі нысан. Құны 569 миллион теңгені құрайды. Нұржол Жақсылық, Артур Бұтпанов, жаңалық қызметі.